Akmola oblası Kajmıkan aulunun tırgındarı memlekettik bağdarlama boyunca salıngan medicinalık mekemenin koldansıqa berilüün talap etip otur. Tırgındardın aytuınşa medicinalık punktun kurulası osıdan bir jıl burun ayaqtalgan alayda neliktin paydalanuğa berilmey otırgandığı belgisiz. Meselenin mänisin aulğa arnayı barıp kelgen tilşimiz Erbol Mandıbek bayandaydı. Kajmıkan aulundagı bul medicinalık mekeme memleketlik bağdarlama boyunca salıngan. Bugünde onun aşılı usaltanatın tırgındar armandap jür. Ғазиз Мухамбетұлы осында күзетчі болып еңбек етеді. Айтуынша, нысанның құрылысы аяқталғанына бір жарым жыл болыпты. Өзі де осы ауылдың тұрғыны болғандықтан ғимараттың пайдалануға берілуін тілеп отыр. Бұл берілу керек, егер қуанышқа біз халық пайдалануымыз керек. Әлде бір үлердің бұл шежірем үшін салдырған дүние ме? Не зарплат жоқ, не ашылған дүние жоқ. Қазір бір жыл 8 ай болды, осыны мен өзім ұстап отырмын. Мұның ішінде дүние мүліктерінің бәрі дайын, көріп отырсыздар. Бәрі нетіңіздер, қараңыздар, бәрі 100% дайын. Мамандардың айтуынша, бұл медициналық пункт қолданысқа берілсе, дәрігерге дейінгі көмектер жасайды. Қысқасы, бас ауырып, балтыры сыздайтындар үшін ғажайып ғимарат болмақ. Осы ашылса екен деп өзі тілеймін. Ауырамыз, аяғымыз сырқайды, давлениеміз көтеріледі, балаларымыз ауырып қалады. Сондықтан айтуыр ашылса екен деп дегеніміз. Қалаға жүгіреміз, ауру сырқау балалар нетіп қалса, скорыйға қалаға апарамыз. Мына жерден қарала қойса, үш жерге жақсы ғой, елге салынғанда 2 жыл 3 жыл болды, әлі ашылмай жатыр. Қажымқан ауылы Астанадан 20 шақырым жерде орналасқан. Мұнда мыңдаған халық тұрады. Бір қызығы, осыншама тұрғындары бар бұл ауылдың өзіндік әкімшілігі жоқ. Ал қарапайым халық көкейдегі мәселесін айту үшін шалғайдағы ауданға баруға мәжбүр. Сұрайтын адамымыз жоқ. Біз әкім дегенін көргеніміз жоқ. Әкім болатын болса, осыны түгендейтін болса, кел біз әкімге айтпаймыз ба? Сіздерді шақырмаймыз ғой. Қажымқан ауылындағы осы жағдайға байланысты Целиноград аудандық емханасының бас дәрігері түсінік берді. Әбдібек Бектұрғановтың мәліметінше, әлгі медициналық мекемені салуға мемлекет есебінен 47 миллионға жуық теңге жұмсалған, бірақ оның өзі жетпей қалды деп отыр. Медицинский пункт села Қажымқан. Қажымқан ауылындағы медициналық пункттің құрылысы 2013 жылы басталып, биыл аяқталды. Қазір қолданысқа дайын деуге болады. Бірақ жұмыстарды толық аяқтауға азынаулақ қаражат жетіспей тұр. Шамамен 10 миллион 600 мың теңге қаражат қажет. Жақын арада ол медициналық мекеме жоспарға сәйкес қолданысқа беріледі. Ауданда жедел жәрдем қызметі жоқ емес, бар, бірақ олар келіп жеткенше өкпен ысқырып кетеді дейді тұрғындар. Сондықтан ауруын сезген ағайын ертерек Астанаға қарай қамданады екен. Әзірге мына ғимараттың сыртына қарап ашылуын армандап жүр. Ербол Мәндібек, Жалғас Айылбеков, 7-арна, Ақмола облысынан.